Еліміздегі ең басты саяси күш Нұр Отан партиясы осы жолы қандай мәселелерге басымдық беріп отыр? Елбасы мен президенттің қатысуымен өткен съезден Дархан Әбдуахит ой өрет. Сайлау атқарылған жұмысты қорытындылап алдағы жоспарды айқындайтын науқан. Нұр Отан 5 жылдың ішінде берген уәделерінің басым бөлігін орындады. Елбасы мұны бюро отырысында атап өткен болатын. Съезге 400 делегат қатысты, қатысушылар бейнеконференция арқылы байланысқа шықты. Келесі жылы ел тәуелсіздігіне 30 жыл толады. Сол тарихи оқиға қарсаңында өтіп отырған бүгінгі жиынымыздың маңызы өте зор. Екі күн бұрын партия саяси кеңесінің, ал кеше саяси кеңес бюросының отырысы өтті. 10-шы және 17-шы қараша аралығында аудандық, қалалық, облыстық конференцияларда барлық деңгейдегі мәслихаттар сайлауына партиялық тізімдер бекітіліп, тиісті бағдарламалар қабылданды. 216 бағдарлама Нұр Отанның бетқұстар құжаттарының бірі осы. 216 сайлауалды бағдарламаның ерекшелігі сол, мұнда облыстық, қалалық және аудандық деңгейдегі елді алаңдатқан мәселелер түгел електен өткізіліп қамтылды. Өңірлік бағдарламаларда барлығы 17 мыңнан астам ұсыныс ескерілді. Нұр Отан партиясы еліміздегі басты саяси күшке айналып отырғанын көріп отырмыз. Осы жылдардың ішінде партия ішкі тұрақтылықтың тірегі болып, халықтың әл-ауқатын артуы жолында аянбай жұмыс істеді. Партияның сайлауалды бағдарламасы 4 тараудан тұрады. Баршаға тең мүмкіндік беру, зияткер, дені сау ұлт қалыптастыру, тұрақты экономика есеп беретін мемлекетпен жауапты азаматтар деп тарау-тарауға бөлінген бағдарламаны президент Қасым Жомарт Тоқаев жариялады. Қазір бүкіл әлем жаһандық өзгерістер дәуіріне аяқ басты. Өткен ғасырдағы терең рецессия әлемдік экономиканы 10 жылға кейінге шегеріп тастады. Ал бұрынғы өсу қарқыны мен тұрақты дамуды қалпына келтіру үшін үлкен күш пен уақыт қажет деді мемлекет басшысы. Казахстан же обладает достаточным запасом прочности. Қазақстанның тұрақты даму тұрғысынан мүмкіндігі мол. Себебі бізде ең алдымен нақты даму жоспары бар. Оны жүзеге асыруға қаржылық ресурсымыз да жеткілікті. Жауапкершілікті сезіне алатын миллиондаған азаматтардың қолдауының арқасында біз ішкі саяси тұрақтылықты сақтап, бизнес қоғамдастықты қолдап, мемлекеттің барлық әлеуметтік міндеттемелерін орындай алуын қамтамасыз ете алдық. Әр дағдарыстың соңынан мүмкіндік ере келеді. Мемлекет басшысы қоғамның пандемия кезінде жұдырықтай жұмылғанын атап өтті. Біз біргеміз дейтін ұран қазақстандық патриотизмнің формуласына айналды, деді Қасым Жомарт Тоқаев. Самые тяжелые дни распространения смертоносной пандемии. Қатерлі дерт ырық бермеген қиын күндерді біз шын мәнінде бірге болдық. Партия және оның белсенділері халықты біріктіруге орасан зор еңбек сіңірді. Нақты істер атқаратын Нұр Отан партиясы өзінің іс-қимылы арқылы көшбасшылыққа лайықтылығын, Қазақстанның болашағы үшін бүкіл жауапкершілікті мойнына алуға дайын екенін көрсетті. Нұр Отанның тұңғыш республикалық праймерізі 3 ай бойы өтті. 3 ай бойы 10 мыңнан астам адам саяси додада бағын сынады. Нәтижесінде партиялық тізімге енгендердің 3-тен 1 бөлігі әйелдер, кандидаттардың 12-сі 35 жасқа дейінгі жастар. Бұл қатарда көпбалалы аналар, кәсіпкерлер, экономистер мен заңгерлер, мүмкіндігі шектеулі жандар бар. Осылайша праймериз мәреге жетті, міндетін толық орындады. Праймериздің міндетін әубаста елбасы айқындап берген. Белсенді, сауатты және патриот мүшелерді іріктеу кезінде партияның жүйелі жаңаруға дайын екенін аңғарылды. Нұр Отан 20 жыл көш бастап келеді. Біз жұртшылықтың мұң-мұқтажын түсініп мәселесін шештік. Көшбасшылықтың сыры да осында жатыр. Біз нақты істер партиясы екенін дәлелдедік. Пандемия кезінде менің бастамаммен құрылған Біргеміз қоры 33 миллиард теңге қаржы бөліп, 2 миллионнан астам адамға көмек көрсетті. Бізге мемлекет дамуының жаңа парадигмасын ұсыну керек, деді президент. Бұл биліктің барлық тармағының күш біріктіруін қажет етеді. Әсіресе алдағы сайлаудың тұтас қоғам үшін маңызы зор. Нужно придать импульс системной модернизации, сформулированный первым президентом Нұрсұлтаном Абишевичем Назарбаевым. Елбасы қалыптастырған 5 институционалды реформа мен ұлт жоспарын жүйелі жаңғыртуға тың серпін беру қажет. Осы мақсатта біз 2025 жылға дейін өзгерістер жолы, әр азаматқа лайықты өмір атты сайлау алды бағдарламасын қабылдаймыз. Бұл егжей-тегжейлі зерделенген шынайы құжат. 2025 жылға дейінгі сайлау алды бағдарлама әбден пысықталған, сүзгіден өткен құжат. Қазіргі экономикалық қиындықтарға қарамастан Нұр Отан үкіметпен тізе қоса отырып, құжаттағы мақсат міндеттерді орындау үшін 21 триллион теңге қарастырмақ. Біз әлеуметтік экономикалық саясатта
нарык тәсилдерин башлыкка аламыз. Каржыны және жәрдемақыны негізсіз оңды-солды таратуды доғару қажет. Мемлекет атаулы әлеуметтік көмекті шын мәнінде мұқтаж адамдарға беру керек. Ең бастысы әлеуметтік әділдік. Сол себепті мұқтаж жандарға қамқорлық жасауға баса мән береміз. Өмірлік қиындықтарға тап болған азаматтарға қарастырылған атаулы әлеуметтік көмек шаралары күшейтіледі. 5 жылда әлеуметтік төлемдерді индекстеу үшін жыл сайын 3 триллион теңге бөлінді. Ортақ зейнетақы мөлшерде жыл сайын индекстелетін болады. Бұл ретте біз мұны инфляция деңгейіне 2% қосып жүзеге асыруды ұсынып отырмыз. Тұрақты күтімге мұқтаж және жеке көмекші қызметін пайдаланбайтын бірінші топтағы мүмкіндігі шектеулі азаматтардың барлығына қосымша әлеуметтік қолдау көрсетіледі. Осыған орай берілетін арнаулы жәрдемақы ең төменгі күнкөріс деңгейінің 1-4 есе көбейтілген мөлшеріне тең болады. Партиялық тізімдегі 20%-тік квота жас көшбасшыларды қолдаудың нақты тетігіне айналды. Нұр Отан қатарына білімді және жігерлі жастар қосылды, деді президент. Бұдан бөлек Қасым Жомарт Тоқаев әйелдердің қоғамдық саяси өмірдегі экономиканың барлық секторындағы рөлі күшейетінін айтты. Қазіргі уақытта партиялық тізімнің 30% әйелдерден құралған. Бұл әйелдер қауымы үшін мемлекет басқару ісіне атсалысуға жол ашатын нақты әлеуметтік мүмкіндік. Партияның белсенді қатысуымен әлеуметтік кодекс әзірленеді. Бұл мазмұны жағынан мүлде жаңа құжат болмақ. Кодексте қоғам мен мемлекет арасындағы өзара келісім орнатудың тың тәсілдері көрсетілетін болады. Зияткер, дені сау ұлт қалыптастыру сайлауалды бағдарламадағы екінші бағыт осы. Алдағы уақытта білім мен ғылымға, денсаулық сақтау саласына, мәдениет пен спортқа бөлінетін қаржы ұлғаяды. Мәселен, денсаулық сақтау саласын қаржыландыру ішкі жалпы өнімнің 5%-нен кем болмайды. Қос қалада, Нұр-Сұлтан мен Алматыда 2 ғылыми инновациялық клиника салынады, ал өңірлерде 20 заманауи медицина орталықтары бой көтереді. Елді мекендердегі ауруханалар қажетті қондырғылармен жабдықталады. 2023 жылы дәрігерлердің жалақысы 2,5 есе өседі. Многие важные инициативы и запланированные партией преобразования. Көп деген маңызды бастамалар мен партия жоспарлаған өзгерістер елбасының бағдарламалық тұрғыда сөйлеген сөздерінде және менің Қазақстан халқына жолдауларымда көрініс тапқан. Партиямыздың негізін қалаған Қазақстанның тұңғыш президенті стратегиясының сабақтастығын сақтай отырып, біз халықтың тұрмысын жақсартуға және мемлекеттің әлеуетін күшейтуге бағытталған барлық жоспарды нақты іске асыруға ниеттіміз. Бизнес жүргізуге қолайлы жағдай жасалған мемлекеттер тобына қосылу мақсаты тұр. Осы орайда, деді президент, кәсіпкерлікке келтірілген кез келген кедергі ауыр қылмыс ретінде қарастырылады. Бұдан бөлек жыл сайын тікелей тартылатын инвестицияны 30 миллиард долларға жеткізу көзделіп отыр. Ауылдық жерлерді дамытуда басты назарда болады. 246 елді мекенге газ тартылады, 27 мың шақырым жол жөнделеді. Алдағы 5 жылда 1 миллион отбасы үшін 100 миллион шаршы метрден астам тұрғын үй салынады. Озвученная сегодня президентом нашим программа партии Нур Отан – это амбициозные, в то же время просчитанные цели и ориентиры, подкрепленные финансовыми и человеческими ресурсами. Программа является логическим продолжением нашего курса реформ. Я всегда ставил ясные цели и говорил, что для их достижения нужно упорно много работать, преодолевая трудности. Я эту программу, предложенную президентом, поддерживаю. И наша общая задача – сплотиться вокруг этого и работать вместе. Сайлауалды бағдарлама әбден пысықталды. Арнайы жұмыс тобы 2 ай бойы үкіметпен тізе қосып, қазіргі жаһандық жағдайды ескеріп, ескі тәжірибені қаперге алып, қоғамның өзекті мәселелерін назарда ұстай отырып, бағдарламаны жан-жақты зерделеді. Құжаттың мазмұнды екенін праймеризден үздік шыққан кандидат Берік Әбдіғалиұлы да атап өтті. Ауылдың тұрғыны ретінде мені бағдарламадағы ауқатты ауылдар бөлімінің болғаны қатты қуантты. Өйткені ауыл ұлтымыздың берекесі. Ауылдың өмір сапасын жақсарту дегеніміз ең алдымен халықтың өзі жиі көтеретін ол газ, ауыз су, жол, интернет пен мобильдік телефон байланысты мәселелерін шешу. Осының бәрімен ауылдарды кезек-кезегімен қамту бағдарламада нақты қарастырылған.
Ал 9 баланын анасы Алия Апсеметова да праймеризге катышкан. Шай бою өз туратын аудандагы 24 ауылдык округтарды аралап тургундар менен кездешкен. Партиянын багдарламасын түшүндүргөн тургундардын аманатын тыңдаган. Багдарламадагы айелдердин башчылык орундардагы үлеси 30%га жетеди деген максаттын орундалатына толук сенемин. Сөзіне қашанда ССАЙ Нұротан партиясы үшін қазақстандық әйелдердің қоғамдағы рөлі күшейгені өте маңызды. Алтын домбыраның екі мәрте иегері белгілі ақын Мұхтар Ниязов праймеризді айтысқа ұқсатамын деп сөз саптады. Ел аумағында өткен айтыс дебаттарды дүйім жұрт тамашалады. Пікірталастар ашық және әділ өтті де. Рас, алдағы 5 жылдың жүгі ауыр. Бір қазан сүттің бір қасық ұйтқысы болады. Нұротан бос сөзге емес, іс тындыруға ұмтылатын партия. Әрдайым жабырқағанның жанынан табылып, жәрдем беріп келеді. Сондықтан елдің тыныштығы мен берекесін ойлаған азаматтар елбасы мен мемлекет басшысының саясатын, партияның бағытын қолдайды. 30 жыл жеңіске толы кезең. Ата-бабаларымыз сан ғасыр армандаған азаттыққа қол жеткіздік. Тілімізді жаңғыртып, дінімізді қайтарып, тарихымызды түгендеп, тағдырымызды таңдадық. Қазір Қазақстан қатарының алды. Аз ғана уақыттың ішінде мемлекет құрып, шекарамызды бекіттік, жаңа астанамыздың іргесін қаладық. Тұрақтылық пен татулықты ту етіп бірге болдық. Тағдырдың жазуымен әлемнің әр түкпірінде тарыдай шашылып кеткен 1 миллионнан астам қандасымызды елге қайтардық. Ол тоқтаған жоқ. Әлі де жүріп жатыр, келеміз деген азаматтардың барлығына Қазақстан құшақ жайып қарсы алады, мүмкіншілігінше көмектеседі. Біз ұзақ және қиын жолды жүріп өттік. Бір тұтас қазақстандық ұлттың қалыптасуы осы сапарымыздың үлкен жетістігі болып салынады. Партия ел дамуы үшін қызмет ете бермек. Осы тұста негізгі деген үш ұстанымға берік болады. Оларды елбасы жеке-жеке атады. Первый принцип – ответственность. Мы партия реальных дел, а значит, ответственная политическая сила. Трудную минуту Нұротан всегда был с народом. Сегодня партия ассоциируется с реальной властью в стране. Это налагает на нас огромную ответственность. И мы это осознаем. Быть кандидатом от партии Нұротан, стать частью партийного списка, значит разделить ответственность за государство сегодня и за будущее. Второй принцип. Командное единство. Членство в партии – это не привилегия. Обязанность перед обществом ежедневно работать на благо Родины. Третий принцип. Следование общим идеалам и целям. Партия является отражением всего многообразия нашей страны, разных взглядов и мнений. На всех этапах развития страны Нұротан выступал за широкий диалог с гражданами по самым актуальным проблемам. В результате политической повестки партии всегда оставалась объединяющей основой для общества, близкой и понятной всем казахстанцам. Партия бағдарламасы орындалса, қазақстандықтардың әл-ауқаты жақсара түсетті делбасы. Электоралды кампанияны сәтті ұйымдастыру үшін республикалық және аймақтық штабтар жасақталады. Республикалық штабқа Бауыржан Байбек жетекшілік ететін болды. Жиын барысында сайлауда партиятынан бақ сынайтын 126 кандидаттың есімдері белгілі болды. Оның 77-сі праймеризде озық шыққандар. Егемендікті баянды ету оңайға соққан жоқ. Аға буынның табандылығы, халқымыздың шыдамдылығы, сенімі және елдің бірлігі арқасында осы күнге жеттік. Сол бірлікті сақтамасақ, біз тәуелсіздікті сақтай алмаймыз. Мұның бәрін бағалай білмесек, елдігімізге сын. Тәуелсіз Қазақстанның іргетасын қалаған, оны 30 жыл басқарған адам ретінде айтарым, мен үшін еліміздің еңселі ертегінен артық арман да, құндылық та жоқ. Алға қойған міндетті орындау саяси мақсат емес. Жарқын болашақтың қамы. Елбасы съезді осылай қорытындылады. Дархан Абдуахит және Дулат Ентебеков президент телерадио кешенінің көмегімен жеті күн.